Сәлеметсіз бе? Бұл видеода біз слиди тоқып үйренеміз. Ол үшін бізге сым, жіп, тігу үшін ине және әдемілік үшін ілгек немесе моншақ өзіңіздің қалауыңыз бойынша қажет. Бір түсті жіптен тоқысақ та болады. Мен негізгі түсті осы жіппен тоқимын, ал мына жіппен жиегін көмкеремін. Бір түсті жіппен көмкерсеңіз де болады, өзіңіздің қалауыңызға байланысты. Ал тоқуға кірсейік, тоқылу өте қарапайым, мүлде тоқып көрмеген адам да тоқи алады. Әуелі бастау үшін мен енді мүлде тоқып білмейтін адамдарға да үйретемін, сондықтан нөлден бастап үйретемін. Ал бұрын тоқып білетіндеріңіз бұл жерді тез-тез айналдырып ары қарай қарасаңыз болады. Міне ұзындау етіп жіпті осылай қалдырып сымға ілеміз. Біз қазір 40 жіптен бастаймыз, яғни 40 ілмектен. Міне осылай қойдық жіпті. Мына қысқа ұшы өз жағымызда, ал жіптен шығып тұрған жағы арт жағында. Енді осылай екі саусағымызға ілеміз. Мына екі саусақпен қысып ұстаймыз. Қайырып алып келіп, мына тінінен ілеміз, шеткі тінінен. Екінші саусақтағы тінін іліп аламыз. Мына екі ортадан өткіземіз. Осылай бастаймыз. Бізде уже сымда екі тін бар. Осындайдың 40-ы керек бізге. Екеу. Енді тағы да дәл жаңағыдай мына шеткі тіннен ілеміз. Екінші саусақтағы жіпті іліп аламыз да, мына екі ортадан өткіземіз. Тартамыз. Үшеу болды. Дәл осылай төртеу, бесеу, 6, 7, 8, 9. Қатты тартып тастамай, арасын сәл ашық қыламыз. 10. Осылай 40-қа дейін жасаймыз. Мінекей 40 жіп іліп алдым. Енді мына сымның біреуін суырып аламыз. Осылай суырып аламыз. Енді тоқуды бастаймыз. Мына жіпті, яғни тоқитын жібімізді сұқ саусағымызға ілеміз осылай. Біз бұл слидиді тек қана оң тоқумен тоқимыз, платочная вязка дейді орысша. Яғни бірыңғай тек сол оң тоқумен тоқимыз. Ең бірінші жіпті іліп аламыз осылай. Келесін оң тоқимыз. Оң тоқу үшін міне сымды былай арт жағынан кіргізіп, мына жіпті іліп аламыз да, өзімізге қарай татып шығарамыз. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Былай жағынан кіргізіп, іліп аламыз, шығарамыз. Дәл осылай барлығын, яғни 40 жіпті, 40 ілмекті тоқып шығамыз. Мінекей соңғы 40-шы ілмек тоқыдық. Енді осылай аударып, бір қатар тоқыдық. Енді екінші қатар. Тағы да бірінші жіпті іліп аламыз, тоқымаймыз бұны. Іліп аламыз. Енді әрі қарай дәл жаңағыдай тоқи береміз. Осылайша жалғастырып тоқи береміз. Ол платочная вязка дейді. Енді бұны қаншалықты ұзын қыламыз. Ол үшін аяғыңызды өлшеп аласыз, неше сантиметр болды. Содан 15%-ін алып тастайсыз. Калькулятормен есептесеңіз болады. Мысалға, менің аяғым 23 сантиметр, оның 15%-ін алып тастаған кезде 20 сантиметр болады. Яғни менің мына тоқып жатқан слидиім ұзындығы 20 сантиметр болады. Себебі бұл созылмалы, платочный вязка болғандықтан созылады бұл резинка сияқты. Сондықтан аяғымыздың өлшемінен сәл қысқа қылып аламыз. Яғни аяғым өлшем 20 сантиметр, мен 20 сантиметр тоқимын. Екінші қатар тоқыдым, енді былай аударамда үшінші қатар тоқимын, солай кете берем. Мына жерден бастап, мына жерге дейін 20 сантиметр тоқуым керек. Сіздер де өз аяғыңызды өлшеп, содан 15%-ын алып тастайсыз. Егер кішкентай балаға тоқып жатқан болсаңыз, мына 40 жіп емес, одан гөрі аздау қылып аласыз. Бұл мынау, қазір көрсетейін сіздерге, міне мынау бір тоқып қойғаным. Мына жері бұл біздің тоқып жатқанымыз. Яғни мынау қазір біз былай ұзыннан тоқимыз, сонда ол былай тұратын болады. Яғни мынау міне осылай айналып тұр. Яғни бұны да өлшеп алсаңыз болады баланың аяғына. Яғни аяқтың өлшеміне қарай аласыз.
ал өз бетімізше керек ұзындыққа дейін тоқимыз. Мінекей мен тоқып болдым. Міне 20 сантиметр тоқыдым. Енді қарайсыздар, осылай тоқып болғаннан кейін міне мынау оң жағы, міне бастаған жеріміз міне мынандай болып тұрған жер оң жағы болады. Мынау сол жағы міне мынандай болып тұрады. Міне басталған жері мынау оң жағы тегіс болып тұрады. Осы оң жағы осылай қойған кезде мына жібіңіз осы оң жағында, мына оң қол жағымызда қалатындай болсын. Яғни мына жағынан бітірмейміз, осылай келіп бітіреміз. Енді осылай бітіргеннен кейін біз 40 жіпті екіге бөлеміз, яғни 20-20-дан бөліп аламыз. Осылай бөлеміз. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Міне 20-сын бөліп алдым. Міне. Яғни мынау біздің сілтегіміздің биіктігі болады. Яғни кішкентай аяқтарға бұдан гөрі аласа қылып, мысалға 34 жіптен солай бастауға болады. Енді осылай қойып аламыз да. Енді бізге үшінші сымға жетіп болады. Осы үшінші сымға тіземіз. Мына жіп тұрған жағынан біріншісін іліп аламыз. Енді мына жақтан біреуін ілеміз. Енді бірінші сымнан ілеміз, екінші сымнан. Осылай кезек-кезек бәрін іліп шығамыз. Мынадан біреу, мынадан біреу. Бірінші сымнан біреу, екінші сымнан біреу. Бірінші сымнан, екінші сымнан. Бірінші сымнан, екінші. Осылайша бәрін бір сымға тізіп аламыз. Байқаңыздар, арасында жіптеріңіз шығып қалып қоймасын, онда тарқатылып кетеді. Міне соңғысы. Міне. Мынау бізде теріс жағы. Яғни мынау үш жағы болады сілтейтін. Осы жағынан біз жабамыз. Енді қалай жабамыз? Міне, мына жібімізді қарасақ, мынаның бәріне екі-екіден өзі бірігіп тұр. Екеуден тұр. Осыны қазір біз екі-екіден жабамыз. Міне. Алғашқы екеуін. Мына жіп былай өз жағыңызда қалмау керек. Мына жіп мына жақта қалу керек. Міне дұрыстап жүреміз. Осылай. Енді алғашқы тұрған екеуін, міне біреу, екеу. Осы екеуін тоқып аламыз. Және осы тоқып алған жібімізді қайтадан мына жіпке ілеміз. Енді міне тағы да екеу тұр кезекте. Екеу тұр, міне сол екеу мына жіппен қосып үшеу қылып тоқимыз. Міне үшеуін бірге тоқимыз. Үшеуінен өткіземіз да тоқимыз. Міне осы тоқып алғанымызды қайтадан ілеміз. Міне кезекте тағы екеуі келіп тұр, міне. Осыған мынаны қосып үшеу қылып тағы тоқимыз. Қайтадан ілеміз, тағы үшеуін тоқимыз. Тағы да осылай жалғастырып соңына дейін барамыз. Мына сымда соңғы екеуі қалған кезде, осы соңғы екеуін тоқып аламыз. Ол үшін мына сымды арт жағынан кіргіземіз былай. Тоқимыз. Міне бөлек тоқыдық екеуін. Міне екеуі қалды. Енді мына жіпті мынаның арасынан өткіземіз. Ол үшін мына сымымызды мынадан кіргіземіз де, мынаны былай өткізіп жібереміз. Міне болды. Тоқып аяқтадық. Жібімізді қиямыз. Алып тастаймыз. Міне мынаны тартып, бұны былай арасына байластырып жіберсек болады. Кез келген тінге бүйтіп байластырып жібереміз. Мінекей. Бүйтіп шамалы арасына өткізіп, бүйтіп бір-екі өткізіп жіберіп арасына. Сосын қиып тастасақ болады. Мінекей. Бұл өкше жағы дайын. Міне бұл үш жағы, енді мынау сырт жағы. Мінекей. Осылай әдемі болып жабылады. Енді мынау бас жағы. Бұны енді біз мынандай қылып, әдемі қылып қайыруымыз керек. Мынау сол аяқ жағы. Мынау енді оң аяқ жағы болады. Яғни мынау былай қарай жабылса, мынау былай қарай жабылу керек. Осылай жабылу керек.
тігу үшін бізге мынандай ине керек, тоқымаға арналған, немесе үлкен көзді тебен ине болса да болады. Біз сол жағын жапқан кезде мына жіпті пайдалансақ болады. Мына жіп ұзындау болса, сол жағын жапқанда осыны пайдалануға болады. Ал оң жағын жапқанда біз бөлек жіп инеге өткізіп аламыз. Яғни біз мына жерден бастауымыз керек. Осылай байлап алсақ болады. Енді біз 40-ты 3-ке бөлгенде 13-13-тен келеді, және біреуінде 14 болады. Сол 13 пен 13-ті қосқанда 26. Яғни біз оң жағын жапқанда мына жағынан 26 жіпті санап аламыз. Сол жағын жапқанда мына жағынан 26 жіпті санап аламыз. Қазір бізде мынау оң жағы былай жабылады, сондықтан мына жағынан 26 жіпті санап аламыз. Енді қараңыздар. Мына жерде бізде әрбір қатарда мынандай 2 жіптен бар, міне, 2-тін. Мына жерден мына екеу шығып тұр, Біз тізгенде тек қана біреуінен тіземіз осының. Міне. Қазір мына жерден біреу алдық. Так, міне, біреу алдық. Енді мына жерде екеу тұр, міне. Соның біреуін аламыз. Мынаның біреуін аламыз. 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Яғни сізде неше жіп, соны 3-ке бөліп, соның 2 бөлігін тізіп аласыз. Менде 40 болды, соны 2-ке бөлгенде, 3-ке бөлгенде 13-13-тен соның 2-ін, яғни 26-сын осылай жіпке тізіп алдым, Енді осыны былай тартып, мына ұшымен байласақ, байлаймыз осылай. Мына жіпті қолданған кезде оның байлайтын ұшы жоқ болады, бірақ бүйтіп тартқаннан кейін байлайтын ұш жоқ қой, бүйтіп мына жерге инемен қайттан кіргізіп, ішінен байлап жіберсеңіз болады. Енді ыңғайыңызға қарай жасай бересіз, оның ешқандай несі жоқ. Міне осылай байлап тастаймыз. Енді міне мынау бізде оң жағы, Бізде мынау бүйтіп тесік болып тұрмау керек, сондықтан біз іш жағынан оны тігеміз. Бүйтіп мына тесікті тігіп тастаймыз. Мына жіп қазір тігуге керек, сондықтан оны былай қарай өткізіп аламыз. Енді қараңыз, мынау былай айқасып жабылады. Бірінші сыңарын тоққан кезде аяғыңызға киіп тұрып, өлшеп аласыз қай жерге. Былай тігіле ма, аяғыңыз көлеміне қарай. Ал екіншісін тіккенде, енді біріншісімен бірдей болу керек, сондықтан былай санап алсақ болады. Міне. Мына жаңағы тіккен жерден бастап, міне 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, міне 10-шы қатарға әкеліп тіккен, міне осылай. Сондықтан мынаны да санаймын. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Яғни осылай болады. Былай инемен белгілеп қоямыз. Енді мынаны тігу керек. Яғни мына жерден былай тігеміз. Мынаны былай сөйтіп, тіке қылып қойып, мына жиегімен тігіп шығамыз. Осылай қылып. Мына өрімдерге тиіспейміз. Бұны былай тігіп тастамаймыз. Қазір бұл бізге көмкеру үшін қажет болады. Осы өрімдердің мына шетімен тігіп шығамыз.
мінекей. Мына жағынан бір байлап жібереміз. Жібімізді үземіз. Енді міне болды. Енді тек шетін көмкеру қалды. Ол үшін бізге крючок керек. 3/5 номерлі крючок. Көмкеру үшін мен басқа түс қолданам. Осы түспен көмкерсеңіз де болады, тоқыған түсіңізбен. Енді қараңыз. Сол жағын тоқыған кезде біз мына жерден бастаймыз. Былай айналып кетеміз. Ал оң жағын тоққан кезде мына жерден тоқимыз. Мына жерден бастап былай айналып келеміз. Бастайтын жерімізге жібімізді байлап аламыз. Сол жағын тоққанда мына жерден жіпті байлап бастаймыз түбінен. Ал оң жағында мына іш жағынан сай бастаймыз. Енді дәл осы байлаған жерімізге крючокты кіргізіп, мына ұшты былай қосып тоқып кетуге болады қазір. Крючогымызды кіргізіп, жіпті іліп шығарып аламыз. Осы жерге бір баған тоқимыз, бір ілмек тоқимыз. Біріншісіне тоқыдық. Енді екіншісіне тағы крючокты кіргізіп, жіпті іліп шығарамыз. Крючокта екеу болды. Осы екеуін былай тоқимыз. Бұл жай баған деп аталады. Енді осы жерге 3 бос ілмек тоқимыз. Жіпті іліп, біреу, екеу, үшеу. Үшеу тоқыдық. Енді мына осы 3 ілмектің шыққан жеріне, яғни бұл жерде 2 тін тұр. Осы екеуіне крючокты кіргізіп, яғни түбіндегі екеуіне жібімізді шығарып аламыз. Крючокта 2 жіп болды. Бұны енді былай тоқмаймыз. Тек мына шығарып алған соңғы жіпті мынадан былай өткіземіз. Яғни соединительная петля дейді, осылай қосамыз. Енді келесісіне тағы да бір жай баған тоқимыз. Мен мына ұшын мен арасына тоқып баратырмын. Осылай тоқып жіберуге болады. Бір баған тоқыдым, жай баған. Келесісіне тағы біреу тоқимын. 2 жай баған тоқыдым. Енді 3 бос ілмек тоқимын. Біреу, екеу, үшеу. Осы 3 бос ілмек тоқыған түбіне, түбінен 2 тінін іліп аламда, осы жерден жіпті шығарып, мынадан өткізем, яғни бекітем. Осы жерге бекіттім. Бұл сонда бізде мындай бүршіктер болып шығады. Енді келесісіне жай баған тоқимын. Жай баған, бір жай баған, және екінші жай баған. Осы екінші жай бағанның үстіне 3 бос ілмек тоқимын. Және осы 3 бос ілмекті мына түбіне әкеліп бекітеміз. Енді келесісіне жай баған, және екіншісіне тағы жай баған. Осы екіншінің үстіне 3 бос ілмек. 3 бос ілмекті мына түбіне әкеліп бекітеміз. Осылай жалғастыра береміз. Осындай бүршіктер болып шығады. Яғни 2 жай баған, тағы бір рет көрсетейін. Бір жай баған, екінші жай баған. Екінші жай бағанның үстіне 3 бос ілмек. Осы 3 бос ілмекті мына түбіне әкеліп бекітеміз. Болды, осылай жалғастырып, былай айналып келеміз. Былай айналып мына жерге дейін келеміз. Ең шетіне келдік. Соңғы бағанды тоқимыз. Жібімізді үземіз. Енді мына жіпті іш жағына қарай өткізіп, осылай іш жағынан бекітіп тастаймыз. Мына жерінде былай тігіп тастасақ болады, мына жерден. Енді мына жеріне әдемілік үшін. Сонымен следуеміз дайын болады. Аяққа кигенде өте әдемі тұрады.
және жылы, ыңғайлы.